кінәлінің барлығына ақылар қысқасып теуіп жіберген. Отты ақылар қысқасып шығарып отыр бұл жерде атылса, біз не үшін келісеміз? 52 өзбек азаматының өліміне қатысты сот процесі аяқталды. Кінәлі деп танылған 5 адамға бүгін үкім шықты. Әйелінің 19 миллион теңгесін ұрлап, ойынханаға ұттырып жіберген жеке кәсіпкерге сот үкімі шықты. Ірі көлемде өзгенің қаржысын олжалаған жігіт енді 5 жылын темір тордың арғы жағында өткізбек. Облыстық бюджеттен 2,2 миллиард теңге алынбақ. Қаражаттың қайда бөлінетінін бүгін облыстық мәслихат депутаттары талқылады. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбаршын Аққатова. 52 өзбек азаматының өліміне қатысты сот процесі аяқталды. Бүгін судья Серік Махамбетов 5 адамға үкім шығарды. Олардың үшеуі өртенген автобус жүргізушісі. Жарамсыз автобустың жолға шығуына рұқсат берген механик пен автобусты жалға алушы Азия Транзит Сервис компаниясының құрылтайшысы да кінәлі деп танылып, сот залында қамауға алынды. Айман Болатқызы тарқатады. 42 айында басталған сот процесі бүгін аяқталды. Судья Серіков Махамбетов 5 адамға үкім оқыды. Олардың үшеуі 24 қаңтардан бері қамауда отырған жүргізуші. Бернебеков Мақсат Фахрудинович, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 292 бабының 3-ші бөлігімен, 3-ші бөлігімен Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған Қылмыстық кодексінің 292 бабының 3-ші бөлігімен 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы. Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші бөлігімен жолаушыларды тасымалдау саласында қызметпен айналысу және көлік құралын басқару құқығынан 7 жыл мерзімге айыра отырып, 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 58-ші бабының 2-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық құқық бұзушылықтар жиынтығы бойынша қатаңдағы жеңілірек жазаны неғұрлым қатаң жазаға сыныру жолымен Пернебековке түпкілікті өтеуге жаза ретінде жолаушыларды тасымалдау саласында қызметпен айналысу және көлік құралын басқару құқығынан 7 жыл мерзімге айыра отырып, 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын өтеу орны қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде өтеу белгіленсін. Нұржан Қырғызбаев пен Барат Таңатовқа да дәл осындай жазалар тағайындалды. Ал елден шықпау жөнінде қолхатпен бостандықта жүрген автобусты жалға алушы Азия Транзит Сервис компаниясының құрылтайшысы Нұрлыбек Телепаев пен осы компанияның механигі Бахадир Пердебаев бүгін сот залында қамауға алынды. 4 мамырдан 25 мамырға дейін аралығында күзетпен ұстау уақыты жаза өтеу мерзіміне есептелсін. Олар 3 жыл 6 айға бас бостандықтарынан айырылды. Жазаларын қоныс колониясында өтейді. Екеуі де автокөліктердің техникалық жағдайын тексеру және жолаушылар тасымалдау саласында 5 жылға дейін жұмыс істей алмайды. Сотталушылар үкіммен келіспейтіндерін білдірді. Кінәлінің барлығына ақылар қысқасып теуіп жіберген. Отты ақылар қысқасып шығарып отыр бұл жерде атылса, біз не үшін келісеміз? Біз кінәсізден кінәсіз қамалып кетіп отырмыз. Бала шағамызды кім басырайды біздің? Келіспеймін мен мына үкіммен. Апелляция бересіз ба? Берем, жазамын. Сотталған бесеу бірігіп, зардап шегушілердің әрқайсына 2 миллион теңгеден материалдық, моральдық шығын төлейді. Сотталушы Нұржан Таңатовтың әйелі күйеуінің сот залынан босап шығатынына сенген. Қайтпаған мен 7 бала шағамды. Кәмелетке толмаға бала шағамда бар менің, 5 бала шағамда. Бағанда оңай емес 7 бала шағамды осы заманда бағуға. Өзіңдер қалай қаңғырса, бұлар да ауылда өз солай қаңғырып жүрген жұмыс істеп. Өкімет жұмыс бермесе, басқа бермесе, қайықтан табады ақшаны. Жазықсыз деп ойлайсыз? Жазықсыз, ешқандай жазығы жоқ, жазықсыз бұл жерде. Әді сот болған жоқ деп ойлаймын мен. Ештеңе істемеймін, күйеуімді еш жерде жұмыста тұрмайды өкіметте. Екеуміз де боспыз. 2 жылдан бері өкіметке жазылғанбыз, жұмыс бермейді бізге. Қайықтан жұмыс істейміз біз. Кішкентайыңыз нешеде? Ең кішкентайым 6 жасар. 2 студентім бар, 5 бала шағам бар. Қалай мен оларға ақша төлеймін мен? Өз күнімді өзім зорға тауып отырған адаммын, ауылда жұмыс жоқ ешқандай істейтін. Жазықсыз жасының 9 айдан бері давлениесі көтеріліп кетті өзінің жазықсыз болғанына. Міне докторға да көрсетіп жатыр, кеше де басын МРТ-ға да түсіріп келіп жатырмын. Қайтем. Балдарыңыз біле ма негізі? Білмейді. Папамыз келеді жұмыста деп отыр. Міне 9 айдан бері, 10 айдан бері алдап отырмын, жұмыстан әкелемін деп.
Үкімді жәбірленушілер Сарағаш аудандық сотында отырып, онлайн тәртіпте тыңдат. Өзбекстан азаматтарды үкіммен келіспет. Естеріңізге сала кетейік, 18 қаңтар күні Ырғыз ауданының Қалыбай ауылына жақын маңда тоқтап тұрған автобус өртеніп, 57 адамның 52-сі тірілей жанып кетті. Марқұмдардың барлығы да Өзбекстан азаматы. Ал тірі қалған 5 адамның екеуі жолаушы. Айман Болатқыз, Алексей Оразов, Тәулік. Әйелінің 19 миллион теңгесін ұрлап казиноға ұттырып жіберген жеке кәсіпкерге сот үкімі шықты. Бүгін номері 2-ші қалалық сотта судья Алима Әлімова үкімді оқыды. Жұбайының жұмысына тиесілі қомақты қаражатты ұрлап алып, Қапшағай қаласындағы ойынханалардың бірінде көңіл көтерген жігіт 5 жылға сотталды. Суд приговорил. Жақсыбек күзеніп кінәлі деп танылсын. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 175-ші бабының 3-ші тармағы бойынша ірі мөлшерде ұрлық жасау бөлімімен 5 жылға бас бостандығынан айырылады. Жазасын жалпы тәртіптегі түзету мекемесінде өтейді. Өтелмеген 17 миллион теңге қуынушы тарапқа өндіріледі. Сот үкімі 15 күн ішінде күшіне енеді. Қылмыстық іс материалы бойынша Жақсыбек Күзенов үйінде сақтаулы тұрған қаржыны ұрлап алып, Қапшағай қаласындағы ойынханалардың бірінде ұтылып қалады. Қалаға оралғанымен әйеліне ақшаны алғанын мойындамайды. Дегенмен келіншегі жұмыс істейтін букмекерлік кеңсесінің өкілдеріне 19 миллион теңгені құмар ойындарына салып жібергенін жасырмай айтып берген, тіпті 2 миллион теңгені жартылай қайтарған. Ер адам отбасының жалғыз асыраушысы, жүкті әйелі мен мүгедек әкесі бар, бірақ бұл соттың жеңіл үкім шығаруына негіз бола алмады. Аса ірі көлемде ұрлық жасау бабы бойынша 5 жылын абақтыда өткізетін болды. Сот үкімі әлі күшіне енген жоқ. Облыс бюджетіндегі шығын көлемі 2 миллиард 236 миллион теңге. Бұл туралы бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 14-ші сессиясында айтылды. Қаржының көбін білім мен жол басқармалары сұраған. Облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Гүлқасым Сүйінтаеваның айтуынша, жылдың соңына дейін білім басқармасына тағы 1 миллиард 175 миллион теңге берілмек. Облыс бюджеті биыл 2 миллиард 236 миллион теңгеге шығындалғалы отыр. Бұл қаржы әлеуметтік міндеттер, орындалған жұмыстардың ақылары мен коммуналдық шығындарды өтеуге, нысандардың құрылысын аяқтауға жұмсалады. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 24-ші сессиясында бұл туралы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Гүлқасима Сүйінтаева мәлімдеді. 1 миллиард 175 миллион теңгені білім басқармасы сұрап отыр. Бұл қаражат аймақта биыл бой көтеретін 11 мектеп жабдықтауға және балабақшаларда мемлекеттік тапсырыстарды орындауға бағытталған. Сегодня имеются бюджетные заявки администраторов бюджетных программ. 2,2 миллиард теңге шығын бар. 1 миллиард 175 миллион теңге білім басқармасына бағытталады. 72,2 миллион теңгесі 11 жаңа мектепті қамтамасыз етуге арналған. 247 миллион теңге темір, ырғыз, ойыл аудандарының жалпы білім беру шығындарына бағытталады. Оған себеп аудандық бюджетте қаржы жетпейді. 39,7 миллион теңге тарифтердің өсуіне байланысты коммуналдық қызмет ақылары өтеуге бақытталады. 12,8 миллион теңге жасөспірімдерге арналған оңалту орталығына беріледі. Облыстық мәслихат депутаты Тәттігүл Талаеваны балабақшаларға берілетін мемлекеттік тапсырыстың ашықтығы алаңдатады. Оған қала әкімі Ильяс Испанов жауап берді. Главный вопрос прозрачности – это автоматизация. Қазір қалада 50 мемлекеттік балабақша бар, 5-еуін сенімгерлік басқаруға бердік, ал айқындық мәселесі өзекті. Айқындық бұл автоматтандыру. Бұған дейін біз балабақша кезегіне тұруды автоматтандырдық. Енді білім бөлімдерінің қатысынсыз жолдаманы беруді де автоматтандыруға көшірсек дейміз. Сол кезде ғана барлығы ашық түрде жүреді. Қазір балабақша кезегіне қатысты шағым жоқ. Шығынның 174 миллион теңгеден көбі облыстық маңызы бар тас жолдарды күрделі және орташа жөндеуден өткізуге бағытталады. Оның 150 миллион теңгесіне Ақтөбе, Болгарка, Шұбарқұдық, Ойыл, Қобда тас жолдары орташа жөнделеді. 355 миллион теңгеден көп қаржы қаланың шағын аудандарын абаттандыруға жұмсалады. Нұрақтөбе, Храмтау, Қарғалы аудандарына инженерлік желі тарту да қосымша қаржыны талап етеді. Ол үшін мамандар 220 миллион теңгеге жуық ақша бөлгілері келеді. Асель Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бақылау мен қадағалаудың қолданыстағы жүйесі білім беру мекемелеріндегі тамақтануды ұйымдастыруды толық бақылай алмайды. Бүгін денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цой осындай мәлімдеме жасады. Себебі мектептердегі асханаларда жалға алушылардың барлығы жеке кәсіпкерлер. Заңнамаға сәйкес олардың қызметін жұмысты бастаған уақыттан 3 жылға дейін тексеруге тыйым салынған. Ал ақтөбелік ата-аналар мектеп асханаларына қатысты қалалық білім бөліміне шағым түсірмеген. Қазақстан республикасы денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цойдың мәліметінше, елде соңғы 3 жылда жыл сайын мектеп басқаналарының 34%, яғни 1900-ден көбі тексеруден тыс қалады. Қазақстанның білім мекемелеріндегі асханаларды жалға алатындардың 80%-дан көбі жеке кәсіпкер. Ал олар үшін арнайы заң бар. Жұмысын бастағаннан 3 жылға дейін жалға алушылардың жұмысын тексеруге тыйым салынған. Мамандар мектептердегі ас блоктарын жоғары эпидемиялық маңыздағы қауіптілік деңгейі жоғары нысандарға жатқызады. Ал қалалық білім бөлімінің мамандары бүгінге дейін мектеп асханалар мен тамақтануға қатысты ата-аналар тарапынан ешқандай шағым түспегенін айтады. Шаһардағы 80 мектептің 79-ында балалар ыстық тамақпен қамтылған. Асхананың болмауына байланысты Белогор шағын жинақты мектебінде ғана ыстық тамақпен қамтамасыз етілмеген. Жалпы ыстық тамақпен қамту жеңілдетілген шекелеген оқушылардың санатына ғана қарастырылған. Оларға қазіргі таңда қала бойынша 6800 оқушыға ыстық тамақ беріледі. Бұл балалардың денсаулығын арттыру, сонымен бірге дұрыс тамақтандыруды қамтамасыз ету мақсатында жүзеге асырылып жатқан шаралар болып табылады. Қаладағы номері 11-ші орта мектеп гимназияның асханасы өзге мектептерге үлгі. Мұнда бала денсаулығына зиянды тағамдар мен газдалған сусындар сатылмайды. Балаларға берілетін тағамдар мәзірін ата-аналар бақылайды. Ата-аналар комитетінің төрайымын, сондықтан біздер ай сайын келіп тамақты қарап, тексеріп, өзіміз дәмін татып көріп тұрамыз, балалардың ішетін тамағынан аламыз. Бәрі де бізге ұнайды. Бастауыш сыныпта оқитын 500 оқушы 100% тамақпен қамтылған. Арнайы санатқа жататын 53 оқушы ғана тегін тамақтанады. Қалғандарына ата-аналары күнделікті тамаққа ақша беріп жібереді. Ас мәзірінің екі түрі бар мұнда. Таңғы аста балаларға суға піскен күрішпен тартылған ет, көкөніс салаты мен алма, тоқаш және компот береді. Осының барлығы 212 теңге. Тек компот пен тоқаш 100 теңге тұрады. Асханада қосымша сабаққа қалатын жоғары сынып оқушылары да тамақтан алады. Көбінесе қосымшаға барлық класс қалатын болғандықтан бәріміз бірге отырып көп тамақтанамыз. Әркім әртүрлі өзінің талғамына қарай тағамдарды таңдап алып ішеді. Күніне шамамен 300-400 теңгенің арасында тамақтануға кетеді бізде. Асханада барлығы таза. Мектеп директоры Ғалия Збасханованың сөзінше, асхананы жалға алушыларға еш шағым жоқ. Санитарлық ережелерге сай жұмыс істейді. Аспаз ауысқалы тамақтары да дәмді. Денсаулық сақтау вице-министрі Алексей Цойдың мәліметінше, асханаларды кенеттен ешкім тексере алмайды. Тексерудің жүргізілетіні бір ай бұрын ғана хабарлануы қажет. Ескерткеннен кейін кәсіпкерлер тексеру басталғанға дейін кемшіліктерді жойып, тыйым салынған заттарды сатылымнан алып тастайды. Сапасыз, мерзімі өткен азық түлік өнімдері сөреден алынып, санитарлық кітапшасы жоқ қызметкерлер жұмысқа шықпайды. Тексеруден кейін ішкі бақылау қайта әлсірейді. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Бүгін Петропавлда Нұрсұлтан Назарбаев пен Владимир Путин туризм саласын дамытудың келешегі мен әріптестіктің өзекті мәселелерін талқылады. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз қызметі хабарлайды. Путин Қазақстан Ресейдің негізгі сауда экономикалық серіктесі екенін және екі жақты қарым-қатынастың даму деңгейі жоғары екенін атап өтті. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. АқШ-тың Калифорния штатында болған атысты бұрынғы сарбаз жасаған 28 жастағы Иэн Дэвид Лонг Ауғанстандағы АқШ қарулы күштерінің қатарында қызмет еткен. Ол алдымен бардың күзетшісін атып өлтірген. Жаппай атыстан 13 адам қаза тауып, 12 адам жараланды. Бұрынғы теңіз жаяу әскерінің сарбазы кейін өзін өзі атып өлтірген. Полицияның хабарлауынша соңғы кезде оның жүйке жүйесі сыр берген. Атыс кезінде бардың ішінде жүздеген адам болған. Оқиға орнына бірінші болып жеткен бір полиция қызметкері де қаза тапты. Қазір тергеу жүріп жатыр.
Калифорнияның солтүстігінде тұтанған орман өрті Парадайз қаласын жалмап кетті. Кеше таңертең басталған өрт 8000 гектар жерге таралып үлгерген. Мыңдаған үй жанып кетті. Қаладағы 27000 тұрғын түгелде эвакуацияланды. Көлік кептелісінен қызыл жалыннан жаяу қашып жатқандар бар. Қаза тапқандар да бар. Әзірге саны белгісіз. Бірнеше адамды күйік шалып ауруханаға жеткізілген. Штатта қауіптіліктің ең жоғарғы қызыл деңгейі жарияланды. Тәжікстанның Худжанд қаласында түрмеде бүлік шығып 25-тен астам адам қаза тапты. Қаза болғандардың арасында 2 офицер мен 1 арнайы жасақ сарбазы бар, 6 күзетші жараланған. Тәжікстан күшті құрылымдарының мәліметі бойынша Ислам мемлекеті тобының мүшесі бастаған жазасын өтеушілер күзетшілерге шабуыл жасап, колонияның бір ғимаратын басып алған. Қазір Худжанд қаласында құқық қорғау органдары күшейтілген тәртіпке көшті. Қаланың барлық жолдары бақылауда, бүлікті басуға арнайы жасақ сарбаздары жұмылдырылған. АҚШ президенті Дональд Трамп 14-ші қарашадан бастап Иранға қатысты төтенше жағдай тәртібімен бұл елге қарсы санкцияларды бір жылға ұзарту туралы шешім қабылдады. Төтенше жағдай 30 жылдан астам уақыт бұрын жарияланған. Трамп АҚШ пен Иран арасындағы қарым-қатынастың әлі дұрысталмағанын негізге алып отыр. Ал 1981 жылы 19-ші қаңтарда жасалған Алжир келісімін орындау әлі жүзеге асырылмаған. Бұл келісім Тегеранда 1979 жылы кепілге алынған америкалық дипломаттарды босатуға ықпал етті. Құжатта екі елдің бір-бірінің ішкі шаруасына араласпау қағидасы жазылған. 1979 жылы АҚШ-тың 39-шы президенті Джимми Картер Иранға қарсы қатаң экономикалық шектеулер енгізді. Ал 1980 жылы Иранға тауар экспорттауға тыйым салып, Ираннан АҚШ-қа кез келген тауарды импорттауға эмбарго енгізді және дипломатиялық байланысты үзді. Содан бері АҚШ-тың кезекті президенттері санкцияларды күшейте түсті. АҚШ Ресейге қарсы санкциялық тізімді кеңейтті. Оған 9 ұйым мен 3 жеке тұлға енгізілді. Қосымша шектеулерді АҚШ қаржы министрлігінің шетелдік активтерді бақылау жөніндегі басқармасы енгізді. Санкция салынғандардың АҚШ-тағы меншіктері бұғатталады. Ал америкалықтарға олармен қаржы операцияларын жүргізуге тыйым салынады. АҚШ бірінші рет Ресейге қарсы 2014 жылы Қырымды қосып алғаннан кейін саяси және экономикалық шектеулер енгізген болатын. Еуропа одағы да санкция салды. Бүгін ауға мәселесін реттеу бойынша Мәскеу форматында келіссөздің кезекті раундына Ауғанстанның бейбітшілік жөніндегі жоғары кеңесі мен Талибан қозғалысының делегациясы қатысты. Ауған тарапынан бөлек кеңеске Қазақстан, Қырғызстан, Үндістан, Иран, Қытай, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан және АҚШ шақырылған. Кездесу қорытындысында қандай да бір құжатқа қол қойылған жоқ. Ауғанстанның бейбітшілік жөніндегі жоғарғы кеңесі Талибан қозғалысымен алдын ала талап қоймай, келіссөз бастауға дайын екенін білдірді. Ал талиптер келіссөз бастамас бұрын елдік әскер кетсін деген талап қойған болатын. Ауғанстан бойынша Мәскеу форматындағы кеңес былтыр құрылды. Содан бері Ресей астанасында 2 кездесу өткен. Соңғы кездесуде Орталық Азия елдерін шақыру туралы шешім қабылданды. Үшінші кездесу 42 айында өтуі керек еді. Алайда Кабулдың өтінішімен кейінге шегерілген. Мәскеуге тәліптер 5 адамнан тұратын делегация жіберді. Кеңестің басты мақсаты Ауғанстан мен тәліптер арасында тікелей келіссөз ұйымдастыру. Жедел жәрдем көлігінің жүргізушісін соққыға жыққан Түркия азаматы Қазақстаннан шығарылады. Бұл туралы Алматы полициясы хабарлайды. Әли Демирге қатысты бұзақылық бабымен қылмыстық іс қозғалған, әкімшілік жауапкершілікке тартылған. 2 қарашада сотқа Түркия азаматын елде мәжбүрлі түрде шығару жөнінде азаматтық шағым түскен. Түркиялық бұған дейін жүргізушіден кешірім сұраған болатын. Әли Демир жеңіл көлігінің рөлінде отырып науқасты алып бара жатқан жедел жәрдем көлігіне жол бермей, кейін жүргізушіге күш қолданған. Оның бәрі ұялы телефонға түсіріліп, әлеуметтік желілерде жарық көрді. Іс тараптардың бітімге келумен аяқталған. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының құрылғанына 20 жыл. Бүгін қор мамандары мұнайшылармен кездесіп, өзгерістерді түсіндірді. Бірнеше өңірдің өрт сөндірушілері Ақтөбеде біліктілік арттырды. Болашақ лейтенанттарға сертификаттар тапсырылды. Бұл екі жарылған жаңғақ. Олардың айырмашылығы белгілі, бірақ байқалмайды. Таңдау жасай отырып, біз көбінесе жағдайға ерік береміз. Оптикалуда кездейсоқ таңдау сіздің көз көруіңіздің ақысына тең болуы мүмкін. Дива оптика салонында кездейсоқтыққа орын жоқ. Тек қана дәл-медәл есеп және әрдайым жоғарғы сапада мінсіз баға.
Такие цены! Писец, Норка, Овчина, Парки, Меховая ярмарка, Эталон меха. С 14 по 25 ноября скидка на любую норковую шубу 100 тысяч тенге. Кинотеатр «Локомотив». Рассрочка. Сондай бағалар. Ақ түлкі құндыз қой терісі паркалар. Эталон меха үлбір тонда жәрменкесі 14-25 қараш аралығында. Кез келген құндыз тонға 100 000 тенге жеңілдік. Локомотив кинотеатры. Бөліп түлеу. Сенің балалық шағың бақытты ма? Сен шеше алмайтын қиындықтар болып тұрады ма? Қиындықтарыңмен бөлісетін жақындарың бар ма? Ендеше қоңырау шал. 909-000. Тыңдаймыз, түсіндіреміз, көмектесеміз. Тәулік бойы құпиялық сақталады. Балалар мен жасөспірімдерді қолдау қызметі. 909-000. Әр қашан көмекке дайынбыз. Біз сенімен біргеміз. Контрольные весы где? Узнайте цену без обмана. М-Ломбард. Точная оценка. Выгодная цена. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының Ақтөбедегі өкілдері бүгін CNPC Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының қызметкерлерімен кездесті. Жиында 20 жылдық тарихы бар қордың бүгінге дейінгі жұмысы және келер жылы болатын өзгерістер туралы айтылды. 2019 жылы қолға алып, және 2020 жылы күшіне енгізілу керек өзгеріс, бұл шартты жинақтау жүйесі қосылатын болады. Өзіңіз білесіздер, міндетті зейнетақы жарналары бүгінгі күнде бар 10%, және де міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бар, және де ерікті зейнетақы жинақтары болады. Ал қосымша 4-ші бөлік болып, құрамдас бөлік болып қосылып отырған бұл шартты зейнетақы жарналары, бұл еңбек беру жаңағы жұмыс беруші мекемелер өздерінің жұмыс істейтін азаматтарына 5% көлемінде жарна төлеуге тиіс болады. Бұл және де міндетті жарна жаңағы жұмыс берушінің қорынан төленетін болады. Бірыңғай зейнетақы жинақтау қорында зейнеткерлерге төлейтін ақша тапшы деген жаңсақ пікір, дейді қордың осындағы өкілдері. Соңғы 9 айда республика бойынша зейнетақы қорына салымшылардан 617 миллиард теңге түскен. Ал осы 9 ай ішінде зейнеткерлерге төленген зейнетақы көлемі 130 миллиард теңге. Яғни салым төлемнен 4,7 есе көп. Біздің облыста қордағы міндетті зейнетақы жинағы 454 миллиард теңге. Ауыр еңбекпен айналысатын жұмысшылар зейнетақы жинағы 11 миллиард теңге, және ерікті түрдегі салымшылардың жинағы 495 миллион теңгеге жеткен. Біліктіліктерін арттырған өрт сөндірушілерге бүгін сертификаттар тапсырылды. 78 сержант оқуды сәтті аяқтады. Енді олардың лауазымдары жоғарыламақ. 3-ші қыркүйек пен 9-ші қараша аралығында техникалық біліктіліктерін арттырған өрт сөндірушілер бүгін құтқарушылары аллеясында сап түседі. Оларға салтанатты түрде сертификат тапсырылды. Олар енді лейтенант атағын алады. Сонымен қатар өрт сөндіру бөлімдерінің қарауыл басшылары лауазымын иеленеді. Қазақстанның әр түкпір-түкпірінен келген құтқарушыларға осы қарауыл бастығы ретінде атану үшін және офицер қызметін алу үшін сертификаттар беріліп отыр. Олар осы жерде 3 айдың төңірегінде оқыды, 3-ші қыркүйектен бастап. Енді осы біздің өңірлік оқу орталығында алған білімдерінің арқасында енді болашақта өздерінің елдеріне барып, жаңағы қарауыл бастықтар болып қызметке тұрады. Ант беруші Берік Көпбосынов, ол Ақтау қаласындағы өрт сөндіру қызметінің взвод командирі. Өзінің техникалық білімін шыңдаған ол туған жеріне кішігірім бастық болып бармақшы. Сержант погонын лейтенант погонына ауыстырып, қарауыл қызметі басқарады. Өзіміздің білімімізді шыңдап, кіші бастық орнына тағайындалуға бізді осы 2 ай бойы біздің іс тәжірибелерімізді айқындап, қалай жұмыс жасау керек екенін, кіші бастық құрамының қалай мықты болу керек екенін, алға қойған мақсаттың офицерлік шенінің қалай ерікті екенін сезінуді осы 2 ай бойы осы оқу өңірлік Ақтөбе қаласынан шыңдадық білімімізді.
Облыстық өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мекемесінің өңірлік оқыту орталығында кіші басшы құрамды қайта дайырлау курстарына Астана, Алматы, Ақтау, Шығыс Қазақстанның өрт сөндірушілері қатысты. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде қазақ әдебиеттану ғылымы, дәстүр және сабақтастық атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әдебиеттанушы ғалым, филология ғылымдарының докторы профессор Алпысбай Мұсаевтың 70 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Конференцияға Алматы, Ақтау, Орал қалаларынан ғалымдар қатысты. Жиналған ғалымдар шетінен қазақ әдебиеттану ғылымының майталмандары сатира саңлағы Алпысбай Мұсаевтың 70 жылдық мерейтойына орай бас қосқан 20-ға жуық ғалым қазақ сатирасы мен юморының мәселелері аймақтық әдебиеттану мен мәдени мұра тақырыптарының проблемалы тұстарына кеңінен тоқталып. Алпекенің қазіргі зерттеп осы кезде келіп отырған тақырыбы бұл үлкен тақырып. Қазақ әдебиетіндегі қазақ прозасындағы сатира юмормен келіп тұр. Бұл өзі айтуға оңай болғанмен бұл зерттеуге де қиын. Түсінікті тәрізді көрінгенмен бұл деген толып жатырған мәселелері бар. Тіпті мен айтар едім, бізде ғана емес, әлемдік әдебиетте де бұл проблема зерттелуге тиісті, зерттеліп жатыр. Міне соған келіп отыр. Жаман емес, жақсы үлкен жұмыстары бар, монографиялары бар, оқу құралдары бар. Қазір осы университетте сабақ беріп жүр. Бұл деген мен айтар едім, бұл осы университеттің бір бақыты деп есептеуге болады. Конференцияда әлі күнге студенттерден жырақтамай болашақ тіл мамандарының білімдерімен сусындатып жүрген ғалым Алпысбай Мұсаевқа шапан жабылып құрмет көрсетілді. Ұлағатты ұстаз туралы жарық көрген жетінші асу кітабы таныстырылды. 70-ге толған профессор Алпысбай Мұсаев Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде 40 жылдан аса шәкірттерге дәріс оқып келеді. Жұбайы Айсұлу Тәсімова да аталмыш оқу орнының құрметті профессоры, педагогика және психология ғылымдарының кандидаты. Бүгінгі 70 жылдық мерейтойы бұл халықтың елдің алдында, осы жоғары оқу орындарының алдында бұл үлкен есеп шығар деп ойлаймын. Иә, енді талмастан осы уақыттың барлығында да ғылымға, білімге еңбегін сіңді. Соны халық қабылдап алса, бізге сол үлкен бақыт болар еді. 10-ға жуық оқу құралдары мен түрлі монографиялардың авторы Алпысбай Мұсаев қазір Әкім Таразидің шығармашылығын зерттеумен айналысып жүр. Дүкенбай Досжанның 60-70 жылдардағы өзге де қазақ қоғам қайраткерлерінің еңбектерін Европаның Чехия, Франция елдеріне кеңінен насихаттап жүрген шебер сатирик. Профессордың замандастары Алпысбай Мұсаевтың қазақ әдебиетінде әзірге ешкім қалам тербемеген юмор жанрындағы тың дүниелерінің аудиторияға ұсыну тәсілдері ерекше екенін баяндамаларында жарыса жазған. Конференция соңында саналы ғұмырын сатираны зерделеуге арналған ғалымның ұстаздық жолы туралы арнайы дайындалған бейнефильм көрсетілді. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Облыстық педагог қызметкерлерінің біліктілігін арттыру мақсатында ұстаздар арасында байқау өткізілді. Бүгін өрлеу біліктілікті арттыру орталығында мұғалімдер байқаудың екінші кезеңінен өтті. Сыртта ұйымдастырылған бірінші кезеңге 67 оқытушы қатысып, оның 27-сі екінші кезеңге жіберілді. Байқауда дәрістерімен үздік деп танылған ұстаздар дипломдармен марапатталып, алғыс хаттарға ие болды. Осы мұғалімдердің кері байланыс жасау. Қазір сертификат алып жаңартылған білім беру жүйесіне сабақ беріп жатқан мұғалімдер өздерінің іс тәжірибесі мектепте қалай жүріп жатыр. Бұрын курс кезінде олар бір сабақты өтпеген сабағын қорғаса, а мында керісінше өткізіп, соны талдап, соған жасаған жұмыстарын саралау болып табылады. Көзілдірікке тапсырыс беріңіз келеме. Уақыт пен ақшаңыз үнемдеңіз. Эксперт оптика салон дүкені барлық тауар мен қызмет түрлерін ұсынады. Офтальмолог, контактолог дәрігер заманауи құрылғымен көз диагностикасы мен емін жасайды. Контакт линза түрлері қабылдауға, жазылуға болады. Сауда залында ересектер мен балаларға арналған аправалар таңдау ұсынылады. Минималды бағалар мен мерзімдер. Көзіңізге қолайлы, өзіңізге ыңғайлы. Эксперт оптика, 11-ші ықшам ауданы, телефон 23 28 39. We'll be right back.
Диван диваниш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 20%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваниш салоны Султан сауда үйінде. Самые доступные цены в городе. Элитный район БАЦ-2. Рядом школа-садик. Внимание! Грандиозная мега-акция, предложение которое редко услышите от застройщиков. Квадратный метр жилья по доступной цене. Квартиры комфорт-класса площадью от 40 до 135 квадратных метров. Застекленными лоджиями, газовыми плитами, приборами учета только для пайщиков ООО «ЖСК Жилище». Успей купить, чтобы лучше жить. Улица Марата Оспанова, 67, офис 36. Телефон 51-34-35. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зейнесат мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зейнесат мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен одан әрі жалғастырамыз.